Бәріңе сәлем, рухани жаңғыру бағдарламасының логотипі плагиат па? Желде осы туралы дау шықты. Қарап көріңіздер, рухани жаңғырудың логосы мынау болса, ал мына бір лого 2009 жылы Францияда жасалған екен. Енді қолданушылардың көбі Бекжан Ахметовке ұқсап, нұротандағылардың фантазиясы жоқ. Содан да тек олар ұрлауды ғана біледі деп ашуланып отыр екен. Ал Баха Жолтай Қазақстанды жаппай дилетанттардың елі деп атапты. Салтан Тәшімовада қалыспай, масқара ғой бұл, ғылым мен өнердің барлық саласын ұрлық пен плагиат символы жаулап алды деп жазып қойды. Ерлан Файыров болса, қанша дегенмен рухани жаңғыру бағдарламасының қоғамға пайдалы жақтары көп екенін ұмытып кетпейік деп отыр. Айдос Сарым да логосы ұрланды екен деп рухани жаңғыру аясында жасалып жатқан игі жұмыстар жоққа шығаруға болмайды депті. Думан Қапасов рухани жаңғыру бағдарламасының сыртқы келбетінен гөрі ішкі мазмұны маңыздырақ деп қорытқан екен. Айтпақшы, бүгінгі шоуымызды желде Нұрсұлтан Назарбаевты мадақтап өлең шығарып жүрген ақын Балтабек Нұрғалиевтің жаңа өлеңімен аяқтасақ. Ол бұл жолы Болат Назарбаевқа арнап өлең жазыпты. Өлеңінде армысыз Болат аға Әбішұлы, сіздің үн жігер үні намыс үні, алаштың арқа тірек азаматы, өзіңіз бәйтерегі бағы шыңы деген жолдар бар екен. Сонымен бүгінге осы, желдегі парақшаларымызға жазылып, пікір жазып тұрып кетпеңіздер. Келесі кездескенше.